بسم الله الحمد لله اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا اللهم صل على محمد النبي عدد من صلى عليه من خلقك وصل على محمد النبي كما ينبغي لنا أن نصلي عليه وصل على محمد النبي كما أمرتنا أن نصلي عليه أما بعد السلام عليكم уарахматуллахи уа баракатуху. Құрметті жамағат, Алла баршамызға ақиқатты ақиқат қып көрсететін, жалғанды жалған қып көрсететін пайдалы ілім нәсіп етсін. Біз хадисті зерттеп жатырмыз, пайғамбарымыздың хадистерін оқып жатырмыз, шарқына тоқталып жатырмыз. Міне бүгін үшінші хадиске кеп қалдық. Бұл хадистің тақырыбы тамақтандыру және сәлем беру, осы жайында болады. Бұл хадисті жеткізген бізге сахаба Абдулла ибн Амр радиаллаху анху, Алла ол кісілерге разы болсын. Анна раджулан саала расулаллахи саллаллаху алейхи ва саллама айюл ислами хайру, исламдағы ең абзал, ең хайырлы, сауабы көп болатын, Аллаға жақындай түсетін, немесе мейіріміне жақындататын қандай амал бар, ерекшелік? Пайғамбарымыз жауап береді: тутаиму туама ва туқриу салама аля ман арафта ва ман лам таариф. Кедейлерді, үйге келген қонақты, мұқтаждарды тамақтандырасың және таныған, танымаған адамға сәлем бересің деді. Міне исламдағы ең абзал және Алланың мейіріміне апаратын сауабы көп амалдардың бірі осы: тамақтандыру, сосын сәлем беру. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям осы жерде екі амалды айтып кетті. Тамақтандыру. Қазақ халқына бұл бейтаныс нәрсе емес, қазақ халқы бұны жақсы біледі. Аспен сыйлағанбыз. Таспен ұрғанды аспен сыйлап, ас беріп, қонағымызды құрметтегенбіз. Сәлем мәселесіне келетін болсақ, бұл жерде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям танығанға да, танымағанға да сәлем бер дейді. Өте маңызды мәселе, өте маңызды. Бізде қазір өкінішке орай бәріміз, менен бастап, тек қана таныған адамға сәлем береміз де, танымаған адамға сәлем бермейміз. Осы сүннетті біз өлтіріп қойдық, осы сүннетті біз ұмыттық. Сол жағынан да есеп болар ма деп кейде қауіптенем. Негізі біз баршаға сәлем беру керек едік. Бірақ өкінішке орай танитын, араласатын, бір көріскен адамдарға ғана сәлем береміз. Енді қараңыздар, құрметті жамағат, бірінші тамақтандыр деп тұр. Пақырды. Тамақтандыруға лайықты болған адамдарды айтып кетейін, ол пақыр адам тамақтандыру. Келесі кезекте әлбетте қонақ болған адамды тамақтандырасың. Сосын үшінші кезекте өзі тамаққа мұқтаж болған, аш болған адамды тамақтандыру. Бұл жерде не кетіп жатыр? Тамақ емес, біз тереңірек қарайық, бұл жерде ақша кетіп жатыр. Демек, пайғамбарымыз тамақ емес, не немгенізеп тұр? Бірінші амал ол ақшамен орындалатын амал. Тамақтандырасын. Тамақ алу үшін қаражат керек. Екіншісі сәлем бер деді. Ол қандай амал екен? Ол динімен орындалатын амал. Сонда екі әрекетті айтып кетті, немесе екі амалды айтып кетті. Біреу ақшамен жасалатын, екіншісі динімен жасалатын. Оған ақша керек емес. Оған ақша керек емес. Тіліңізбен
Бұл амалды жасайсыз. Ассаламу алейкум деп сәлем бересіз. Толығы ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху деп орындайсыз, жасайсыз. Мұсылман адамға сәлем бересіз, танығанға, танымағанға да. Көрдіңіз бе? Демек, ақшамен жасалатын тамақты айтты, денемен жасалатын сәлемді айтты. Енді сіз екеуінде жасауыңыз мүмкін, ақшаңыз болып тамақтандырасыз және сәлем бересіз. Кейбір адамдарда екеуі болмауы мүмкін, біреу ғана болуы мүмкін. Тамақтандыра алмайды, бірақ не істейді? Сәлемді береді. Демек, көрдіңіздер ме, құрметті жамағат? Егер шынымен Алланың мейіріміне жақындағыңыз келсе, онда жаңағы адамдар тамақтандырыңыз, тағы да қоса ақшаңызды бергенде енді денеңізбен амал етіңіз, ол сәлем беріңіз. Ал ақшаңыз болмаса, онда не істеңіз? Тамақтандыра алмасаңыз, үйге әкеп адамдарға тамақ беріп, ол әрекет жасай алмасаңыз, онда сәлем бере беріңіз да, танығанға да, танымағанға да. Мұсылманға әлбетте сәлем қалай беріледі? Мұсылманның сәлемі білесіздер. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Ал кәпір адамға нақтырақ айтатын болсақ, біздің дінімізден басқа дінде жүрген адамға біз бұл сәлемді бермейміз, құрметті жамағат. Беруге қайтарған ғалымдарымыз. Оларға не дейміз? Оларға өздерінің тіліндегі, өздерінің салтындағы сәлемді береміз. Олар бізге мұсылманша сәлем беріп жатса, мұсылман мұсылманға сәлем бергенде қалай қайтарады? Олай қайтармаймыз. Тек қана не дейміз? Уа алейкум дейміз, болды. А мұсылман мұсылманға қалай қайтарады? Жауапты уа алейкум ассаляму ва рахматуллахи ва баракату деп қайтарады. Біз олай қайтармаймыз. Егер басқа адам мұсылман емес, маған толық мұсылман сияқты жауап сәлем беріп жатса, қайтармаймыз. Тек қана уа алейкум салям. Неге, құрметті жамағат? Себебі кәпір адамның өзіне мұсылман емес адамға кеп ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату деп айтқаныңыз мына мағынаны білдіреді. Оның сондай ақидада немесе сондай ұстанымда жүргеніне сіз разысыз дегенді білдіреді. Себебі сәлемнің мағынасы білесіздер ме? Алланың есімі, екінші бейбітшілік, үшінші Алланың рахметі болсын және берекеті болсын деген сөзді білдіреді. Демек, мен оның сол жолда жүргеніне ризамын деген сөз. Оның сол әрекетіне ризамын деген сөз. Адасып жүргенін құптап тұрмын деген сөз. Себебі Аллада не сұрап тұрмын оған? Амандық, мейірімділік, берекет сұрап тұрмын деген сөз. Түсіндіңіздер ме? Сондықтан сақ болыңыздар. Мұсылман емес адамға, мұсылманға арналған сәлемді беруге болмайды. Егер ол беріп жатса, айттым жаңағыны, оған уа алейкум деп қайтара саламыз. Немесе өздерінің тіліндегі сәлемді береміз. Құрметті жамағат, тамақты жәре түсінікті айттым, иә, шама келген адам, материалдық жағдай бар адам орындайды. Ал материал жоқ адам осы екі амалдың біреуін істесін, тым болмағанда сәлемді бере берейік, танысақ та танымасақ та. Ертең осы жерде отырғанымыз, осы хадисті оқығанымыз бәрін сұраламыз. Ақиқат, біз танығанға ғана сәлем береміз, ал танымаған адамға сәлем бермейміз. Ал пайғамбарымыз айтып тұр, міне, танығанға да танымағанға бер дейді. Бұл несі болып тұр, көліп, исламның ұраны болып тұр да. Қай жағынан сіз кедейге, мұқтаж адамға, көршіңізге, қонаққа ас бересіз. Осылайша оның асқазанынан жүрегіне орын табасыз, жүрегіне жол табасыз. Қаншалықты қатыгез болсын, мейірімсіз болсын, тамақ арқылы, ас арқылы оның жүрегіне жетуге болады. Себебі асқазан, білесіздер, неге жақын? Жүрекке жақын. Ал сәлем де сол. Себебі мен бағанаға жауласып жүрген, немесе бір мәселеде келіспей жүрген досыма болсын, танысыма болсын, сәлемді бірінші бастап беретін болсам, ол да сол. Бағанағы тамақ жүрекке әсер еткенде, жібіткенде сәлемді жүректі жібітеді. Себебі біз көп жағдайда материалдық жағынан алып қалғанбыз да, сәлем бердім деп. Жоқ, екінші қыры бар, ол Алланың қалауы бар. Сіз шынымен Алланың сәлемін тілеп, мейірімділігін тілеп, берекесін тілеп сәлем берген болсаңыз, онда ол пенденің жүрегі жібейді. Себебі сол жерде Алланың нұры түсіп тұр. Себебі сіз айттыңыз ғой, ассаламу алейкум, Алланың сәлемі саған болсын. Демек сол жерде нұр түсіп тұр. Біз оны көрмей жүрміз, көре алмаймыз.
Абдулла ибн Омар, Абдулла ибн Омар. Базарға білесіздер ме не үшін барады? Тек қана амандасу үшін, сәлем беру үшін барады. Себебі ол кісі сәлемнің мән мағынасын түсінген. Базарға барып, адам көп қой жиналып жүрген, бір жерде жүрген адамдарды бәріне сәлем беріп шығады. Неге? Сәлемнің сауабын түсініп тұр, ар жағындағы мағынасын түсініп тұр. Себебі мен сәлемді осы жерде отырған сізге бергендей, көрінбей отырған осы жердегі періштелерге берем. Және сәлемді ана өмірге аттанып кеткен аруақтарға да берем. Сәлем бәрін қамтып кетеді. Оның сауабын айту мүмкін емес, егер шынымен адам түсінсе. Себебі пайғамбарымыз мына адамға, мына Абдулла ибн Амрға исламдағы ең артық амалды айтып отыр. Сауабы көп. Тамақтандыру, сосын сәлем деді. Неге басқаны айтқан жоқ? Құран оқы, мындап салауат айт, немесе не деп айтсам болады? Көп зекет бер, түнімен намаз оқы. Жоқ, екі зат дейді. Біреу ақшамен орындалады, біреу денеңмен орындалады. Осы жағынан біз екі жағынан да исламды көрсетіп тұрмыз, орандап тұрмыз. Біз құрметтеп тамақ береміз. Сонда қоғамның ортасында бір-біріне деген байланыс пайда болып, бауырмашылық пайда болады. Сәлем де сол. Үмметтің аузын біріктіреді, үмметтің жүрегін қосады, ынтымақ пайда болады сәлем арқылы. Міне, біз оған әлі көзіміз жетпей жүр, бұны практикада жасамағанбыз, сенбейміз әлі. Неге шын мәнде бұл сәлемде көп мән мағына бар. Себебі сәлемнің тарихын білесіздер, қай жақта басталды, қай жерде басталды? Жаннатта басталған. Кім бірінші сәлем берді? Періштелер Адам атамызға сәлем берген. Сол жерден басталған бұл сәлемнің тарихы. Сондықтан құрметті жамағат, сәлемді біз өзіміз үйренгендей өзгелерге үйрету керек. Дұрыс сәлем беру керекпіз. О, ассаламу алейкум, ол дұрыс емес, сауап жоқ. Алейкум, ол дұрыс емес, сауап жоқ. Ассам, дұрыс емес. Білесіздер мағынасын. Болмайды олай сәлем беруге. Мұсылманбыз ба, дұрыстап сәлем беру керекпіз. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Қайтаратын кезде де сол, толық сәлем беріңіз. Уа алейкум ассалам. Біз қазақи ғып жергеміз кішкене, кейбір әріптерін жеп қоямыз, кейбір әріптерін қазақи әріптермен ұрып жереміз. Негіз бұған көңіл бөлу керек. Сахабалар, екі сахаба ағашты жай бейтіп екі жағынан айналып шыққан кезде бір-біріне сәлем береді, қайта-қайта. Неге? Сауап, мейірімділік, Алланың мейірімі кімге керек емес? Маған керек. Керек емес адам сәлем бермейді. Керек емес адам Алланың берекетін қаламайтын адам, мейірімін қаламайтын адам сәлемді азайтады. Ал сәлемді сол тұрғы. Саған Алланың мейірімі болсын, берекеті болсын. Сол себепті олар ерігіп жүрген жоқ. Ағашты айналып келген кезде сәлем беретін бір-біріне. Түсінгендіктен құрметті жамаға. Бұл қарапайым әрекет, қарапайым амалды жасау оңай. Істеу керекпіз біз. Үшінші қараңыздар осы хадистен алынатыны жамағатта. Бағана айттым, ауызбіршілік қоғамды біріктіреді. Тамақтандыру көпшілікке пайдасын тегізеді. Өзге адамдарға пайдасын тегізеді. Сәлемді сол, өзгеге пайдасын тегізеді. Сонда пайғамбарымыз тек бір адамның ғана мүддесін емес, болашақ пен жаңа толық қоғамның мүддесін айтып кетті тұр. Тамақтандыру, сосын сәлем беру. Енді құрметті жамағат, осы хадиске қатысты мынандай бір қызық мәселені айтайын. Біз хадис оқып отырмыз. Хадис кімнің сөзі? Пайғамбарымыздың сөзі. Хадисті оқыдық деген сөз, осы жерде біз бір сағат отырамыз ба? Бір сағат бойы хадис оқу арқылы пайғамбарымызға салауат айтқанмен тең болады. Себебі кімнің сөзін зерттеп жатырмыз? Пайғамбарымыздың. Салауат айтқан пенде неге бөленеді? Көптеген нығметтерге бөленеді. Ғалымдарымыз салауаттың, пайғамбарымызға айтылған салауаттың пайдасын зерттеп кеп, 180 пайдаға тоқтаған. Біз қазір хадис оқып отырмыз. Пайғамбарымыз айтқан сөзін салауатпен бірдей бұл тепе-тең.
180 пайда бар. Біреулер одан асырған. 180 пайда. Осы жерде құптаннан кейін отырдыңыз ба, кеткенің ше сол 180 пайданың бәрін аласыз. Кейбіреуін біз көрмейміз, кейбіреуін сезбейміз, бірақ 180 пайда беріледі сізге. Оның бірнешесін айтып кетейін. Бұл алдағы келе жатқан ауру, бәле қала, уайым қайғы, соның бәрі салауаттың құдіретімен Алла беріп қойған, бәрін алып тастайды. Өміріңізге береке береді. Отбасыңыздағы мәселе ақырындап шешіле береді. Кеп тұрған анау денеңізге кеп тұрған аурудың бәрі кете береді. Жүректегі уайым, қайғы, стресс соның бәрін алып тастайды. Қаныңыз бір қалыпқа түсіп айналады. Салауат. Емделмейтін емі жоқ аурулар салауатпен емделіп кетеді. Сол 180 пайданың біреуін айтайын. Алла Тағала періштелерін сұрайды екен. Мына отырған жамағат, мына қолдарым не істеді бұлар деп. Сонда періштелер айтады екен. Бұлар отырысты салауатпен бастап, аяқтаған кезде салауатпен аяқтады дейді екен. Басы зікір, аяғы зікір. Алла Тағала сонда періштелерін айтады екен. Менің құлдарымның күнәлерін бәрін кешіріңдер. Неге? Себебі Алла Тағала екі салауатты, басындағы, аяғындағы екі салауатты қабыл еткендей, Алла мерімді жомарт қой, ортадағысын тастап қоймайды дейді ортадағын. Оны да несе салады дейді? Кешірдім дейді. Демек біз сабақтың басында салауат айтсақ, және пайғамбарымыздың хадисін зерттеп, сабақтың аяғында салауатпен тұратын болсақ, осы жерде біз күнәміз кешіріліп отыр. Ештеңе істемесек те, тыңдап отырғанымыздың өзінде қалауыңыз орындалып, Алладан сұрағаныңыз беріліп, күнәңіз кешіріліп отыр. Енді осыны сезініп отырсыздар ма, көріп отырсыздар ма? Жоқ. Сол себепті біз салауатта былай айтамыз да, былай. Еске түскенде айтып қоямыз. Бірақ шын мәнінде осы жерде қазір сіздер мен біздердің ортамызда кім отыр? Періштелер отыр. Нұрдан жаратылған. Неге оны көрмейміз, неге сезбейміз? Себебі біз алыстап кеткенбіз, Құраннан алыстап кеткенбіз, сүннеттен алыстап кеткенбіз. Көзімізге дақ толып кеткен. Перделердің бәрі жабық. Ол болатын зат. Кейбір оны қиял қып қабылдайды. Бұл ертегі деп қабылдайды, субханалла. Олай емес, құрметті жамағат. Бұл хақ. Имам Сюйути деген ғалымды естідіңіздер ме? Шафии мазһабындағы. 61 жасында қайтыс болған, өмірден өткен. Сол жасқа дейін, 61 жасқа дейін 700 кітап жазып кеткен. Қалай жазған 700 кітапты? 61 жыл деп есептеп көріңіз, енді мен өз ақылыма сап көрейін. Әр бір жылда бір кітап жаздым дегеннің өзінде 61 кітап жазамды. 700 кітап еңбек шығарма 61 жасында жазып кеткен. 61 жыл. Қалай үлгерді? Күніне 50 мың салау айтады деген. 50 мың салауат айтады. Қалай? Қалай? Мына пақыр мен миыңмен, ақылмен есептеп көрсем, сыймайды менің басыма. Себебі мен материалдық әлемдемін. Ана рухани әлем өтпеген әлі. Ол жақты дәмін татпағамды. Ол жақтың кілті салауат. 50 мың салауаттың берекесін есеп қойды дейді. Ол кісіге іліміне, уақытына, бәріне береке берді не істеді. 61 жылда 700 кітап жазып кетті. 50 мың салауат. Сіз айтатын шығарсыз. 50 мың салауатты мен бір жыл айтамын ғой деп. Жоқ, бір күнде айтады екен 50 мыңды, бір ақ күнде. Сол кісінің әрекетін істемек болған ғалымдар болған. 50 мың істеп кетті ол кісі. Күніне 20 мың айтатын ғалымдар болған екен. Мешіттің бұрышына келеді екен, отыратын жер белгілі, сол жер, сол мекен ана кісінің болып аталып қалған. Ғалым елдің бәрі біледі ана жерде салауат айтылады деп. Асыр намазынан кейін кіреді екен, құптанға дейін 20 мың салауат айтпаса екен. Неше сағат? Асырдан бастап құптанға дейін 4 сағатта 20 мың салауат айтпастап келеді екен. Күнде бағанағы тірсілігін айтпағанда, басқа әрекеттерін, жұмысын, амалын айтпағанда, асыр мен құптанның ортасына 20 мың салауат айтып кетеді екен. Міне, олар салауаттың берекетімен, берекесімен
бағанағы жетістікке жетіп жатыр. Көздері көрген оны, түсініп тұр салауатты. Алла бекер бұйырмайды ғой. Ахзаб сүресінде бұйырды ғой баршамызға. Ей иман еткендер, салауат сәлем айтыңдар деді. Біз не істейміз? Жалқауымыз, істегіміз келмейді. Тағы қызығы, таң қаларлығы, құрметті жамағат. Мен ел айтсын, маған баға берсін, мақтасын деп намаз оқысам, Алла сақтасын. Азапталам, білесіздер ғой. Бұл әрекет не дейді? Рия дейді. Біреу көрсін деп істеу. Бұны тіпті кейбір ғалымдар кіші серік деген. Аллаға кіші серік қосасыз. Қай жағынан? Алла үшін емес, адам үшін істейсіз. Яғни Аллаға серік қосып, Аллаға серік қосып тұр қай жағынан? Алла мен пендені тепеден қойып тұр да. Пенде көрсін мені. Ел көрсін деп істеп атсыз. Оның күнәсі ауыр. Зекетті де сүйтіп берсеңіз, күнәсі ауыр. Зекетіңіз қабыл етілмейді, азапталасыз. Ораза да сол. Құлшылық атауының бәрін сіз сүйтіп істейтін болсаңыз, Алла сақтасын, азапталасыз, күнәға батасыз. Қайтарылады амалыңыз. Құмға есіміңізді жазасыз ғой. Жел, жаңбыр тағы басқа келіп алып кетті ма, тура сол сияқты бағаның амалдарыңыз бәрі шығып кетеді. Бірақ амалғаны құрметті жамағат. Салауат айтсаңыз, мен ел көрсін. Мақтасын, мынау бәленше салауат айта деген деп. Айтсаңыз, салауатыңыз қайтарылмайды екен. Қабыл етіледі екен. Ғалымдарымыз көпшілік айтады, қабыл етіледі деп. Бір ғалымдарымыз айтады, жоқ, салауаты қабыл болады да, анау рия қып айтып отыр ғой енді көрсін деп. Сол айтқан адамға сауап жоқ дейді. Неге қабыл болды дейді? Ана айтқан адам үшін емес, пайғамбарымыздың құрметі үшін. Пайғамбарымыздың өзі қабыл болады дейді, ана пайғамбарымыз үшін. Пайғамбарымызға қабыл болады дейді. Ана айтқан адамға сауап жоқ деп. Екінші топ ғалымдар айтқан. Бірақ екеуі де не болса да келісіп тұр. Бір ауыздан салауаты қабыл болады деп. Ал сіз мысалға мені көрсін, менің даусым тамаша екен, бұлбұл сияқты сайрайды екен деп Құран оқысаңыз. Білесіз бе? Сауап жоқ. Себебі рия қып істеп тұрсыз. Ал салауатта ондай емес екен. Рия қып істесеңіз де қабыл етіледі. Тіпті бір күні ғалымдарымыз айтады, күнә жасап жатып салауат айтып қойсаңыз, салауатыңыз қайтарылмайды. Қабыл болады. Кімнің құрметіне? Пайғамбардың құрметіне. Ал мүмкін емес қой, сіз харам жеп алдыңыз да, сосын намаз оқып тұрсыз. Қабыл болады ма намазыңыз? Жоқ, қабыл болмайды. Арақ ішіп алдыңыз мысалы. Намаз оқып тұрсыз, қабыл емес. Салауат ондай емес екен құрметті жамағат. Міне, сол салауаттың бір бөлшегі пайғамбарымыздың хадисін оқу. Оқумен қоса соған амал ету. Амал еткен кезде пайғамбарымыз осылай істеген, мен де солай істеймін деп істеу. Міне, сонда сіз неге бөленесіз, мейіріміне бөленесіз. Мына келесі төрт амал бар. Пенде осы төртеуін өмірден өткенше дәуам жалғасты түрде істеу керек, тастамай. Оның біріншісін айттым. Күнделікті салауатты тоқтатпау керексіз. 50 мыңға жетпей қойыңыз. 20 мыңды жасамай қойыңыз енді. Жасасаңыз нұр үстіне нұр. Бірақ күнделікті жоқ дегенде бір күннің айтылатын нормасы ғалымдарымыз айтады, 300 салауат болу керек. Бір күнде 300 салауат айту керексіз. 300. Күнделікті норма, одан азайтпау керексіз. Екіншісі пайғамбарымыздың сүннетін орындау барысында ұлықтап орындау. Көпшілік былай істейді. Суды ішер кезде бісмилла деп ішеді. Неге? Сүннетте солай. Суды ішкен кезде үшке бөліп ішеді, демді сыртқа шығарады. Неге? Сүннетте солай. Бірақ бір маңызды затты ұмытып кеткенбіз біз. Оны біз мына ұстаздар, уағызшылар, имамдар не дұрыс жеткізбеді, не ұмытып кеттік. Не біз дұрыс амал етпей жүрміз. Ол мынау. Суды пайғамбарымыз қалай ішті? Бісмилламен бастап, үш бөлікке бөліп ішкен. Міне енді сіз сол сүннетті істейін деп жатсыз. Сол кезде ұлықтау керексіз. Қалайша? Пайғамбарымыз суды ішкенде бісмилламен ішкен. Мен де иншалла сол сияқты ішемін деп бісмилла деп ішіп, сосын үшке бөліп ішіп тұрсаңыз, иә, сонда ұлықтаған боласыз. Қай жағынан? Сіз
сіздің ісіңіз пайғамбарымыздың ісімен пара пар келеді екен. Яғни сіз істеп жатқан кезде пайғамбарымыз істеген сияқты болады. Сонда сіз пайғамбарымызбен ұштасасыз. Пайғамбарымыз сіздің қасыңызда болады. Соны сезу керексіз де, міне пайғамбарымыз суды ішкен кезде бісмілла деп ішкен. Мен де солай ішемін бісмілла. Кіммен бір қосыласыз? Кіммен ұштасасыз? Пайғамбармен. Тамақты жейін деп жатсыз. Тамақты пайғамбарымыз қалай жеді? Бісмілла деп жеді ме? Өз алдына мен де солай жеймін деп. Бісмілла дедіңіз бе? Сол әрекетіңізбен пайғамбарымыз әрекеті пара-пар болады. Соны сезініп істеу керексіз. Бұлай емес, а сүннет қой деп бісмілла. Жоқ. Сезіну керексіз пайғамбарымыз дегенде мен де істеймін. Үйге келдіңіз, есікті ашайын деп жатсыз. Сол кезде пайғамбарымыз үйге қалай кірді екен деп соны сезініп, мен де солай істеймін деп бісмілла деп есікті аштыңыз. Үйдегілерге сәлем бердіңіз. Есікті ашпастан бұрын дұғаны жасадыңыз. Міне сол кезде ісіңіз пайғамбарымыз сізбен ұштасады. Міне ұлықтау деген сол. Сезіну. Онайықпен кіру, солақпен шығу. Соның бәрін пайғамбарым осылай істеген, мен де солай істеймін. Міне екіншісі. Үшіншісі үмметке қызмет ету. Үмметке. Көпшілігі үммет деп иман еткендерді, намаз оқып жүргендерді үммет деп санайды. Қате бұл. Мына жер бетіндегі адамзаттың бәрі пайғамбардың үмметі. Иман еткені болсын, иман етпегені болсын, Құдай жоқ деп жүргендері болсын, пұтқа табынып жүргендері болсын, барлығы білесіздер ме не есептеледі? Пайғамбарымыздың үмметі. Себебі ең соңғы пайғамбар кім? Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасалам. Демек осы адамзаттың бәріне есептеледі, сол кісінің үмметі. Бірақ енді үммет екіге бөлінеді. Пайғамбарымыздың айтып келген, жеткізген затын қабылдағандар, иман еткендер дейді. А бұлар пайғамбарымыздың естіген, пайғамбарымыздың айтқанын естіді, пайғамбар келді деген білді, бірақ қабыл етпегендер. Демек үммет екіге бөлінеді. Біріншісі қабыл еткендер, екіншісі дағуат етілгендер. Дағуат деген айтқан олар, бірақ иман етпеген. Сонда қазіргі иман етпей жүргендердің барлығы дағуат үмметі дейді. Дағуат, яғни оларға пайғамбар кеп айтып кеткен болды. А біз келді бізге пайғамбарымыз, не істедік? Иман еттік. Міне сол үммет үшін бөліп жармастан мынау иман еткен, мынау иман етпеген деп жалпы пайғамбардың үмметіне қызмет ету. Қызмет дегеніміз не? Жанашақ жақсылық жасау. Тек қана намазханға емес. Демек осы көзқарастан алсаңыз, ол орыс болсын, ол басқа дін өкілі болсын, дінсіз болсын, сіз оған адам ретінде қарайсыз, пайғамбардың үмметі ретінде қарайсыз та, не істейсіз? Ізгілік жасауға тұрсасыз, кешірімді боласыз. Міне соның, сол әрекетің сол пенденің жүрегінен орын табады. Сосын не дейді? Мынау ислам не деген дін деп дінге келеді. Сіздің осы әрекетіңіз үшін бір пенде дінге келді ма, мақтан, қалай айтсам болады, мақтан емес, қуансаңыз болады. Алла тағала сізді пайдаланып бір пендесін дінге келтірді. Соған сіз ортада не болып қалдыңыз? Себеп болып қалдыңыз. Міне үшіншісі демек не? Үмметке қызмет ету. Менің ниетім сіздерге келер кездегі осында болу керек. Мен енді өзім оқыдым, білгенімді сіздерге беру керекпін. Мына үмметке қызмет ету. Қызмет жасау. Үшіншісі енді құрметті жамағат. Үшіншісі пайғамбарымызды шын жүрекпен қалау, кәнде қалау. Сүюді жүрекпен қалау. Әттең ай, я Раббым, мен оны бұл жалғанда көріп өтсем екен түсімде деп. Кәнде жүрекпен аңсап жүру да. Байлану жүрегіңіз ол кісіге байлану. Мысалға өткенде бір досым айтып жатыр. Бір бағдарлама болды дейді. Көшеге шыққанда сұрақ қойған, сен кімді жақсы көресің деп. Сонда біреулер анасын, біреулер әкесін, біреулер Головкинді, біреулер кімді дейді? Та кім? Төреғали Төреәлін, біреу Қайрат Нұртас, тағы біреу біреуді сол жақсы көретін адамдарын айтып отыр дейді. Сол сұхбатта бағанағы кішігірім бағдарламада бір адам жауап берген жоқ дейді. Пайғамбарымды жақсы көремін деп. Біреу жауап берген. Барлық жаңа сияқты. Анан жақсы көремін, мынан шын жақсы көремін, мына футболист жақсы көремін, анан жақсы көремін, мынан жақсы көремін. Көрдіңіздер ме? Біздің жүрегімізде пайғамбарымызға деген орын жоқ. Біз пайғамбарымыз жақсы көреміз. Сізге сұрақ қойғанда сіз ойланбастан, анаңызды, әкеңізді айтпай-ақ, пайғамбарымызды жақсы көремін деп айту керек едіңіз. Содан кейін анамды, содан кейін әкемді сүйіп-сүйіп айту керек едіңіз. Демек, сол бағдарламаның өзі біздің деңгейіміз көрсетіп тұр. Қазіргі жастардан кішкентай балалардан сұраңызшы кімді жақсы көресің деп айтып береді ол Головкинді, ананы,
ананы пайғамбарды айтпайды. Білмейді ол. Білсе де жүрегінде орын жоқ. Міне осы төрт амалды кімде кім дәуам жалғасты түрде істейтін болса, иншалла өмірден өткенше пайғамбарды көріп кетеді дейді түсінде. Көреді иншалла. Ал кімде кім түсінде пайғамбарды көрген болса, сүйінші бұл жалғаннан иманмен өтеді. Бәріміздің арманымыз сол. Я Раб, мен иманмен өтсем екен. Иманым шайтан ұрлап кетпесе екен. Соңғы сөзімді ла илаха илля-алла деп тілім бұрмаланып күрмеленбестен айтып кетсем екен деп сұраймыз бәріміз. Адам жан тапсыратын сәтте екі шайтан келеді, біреу аяғынан, біреу сол жағынан. Екеуінің қолында да мынандай стакандағы су болады. Су ішесің бе, су ішесің бе деп. Алдайды сізді. Бір риуаятта келеді, әлсіз болса да. Бір екі шайтан келеді, біреу ананың бейнесінде, екінші әкенің бейнесінде. Біреу христианға өт деп айтады, екіншісі еврей дініне өт деп айтады. Сіз мастықта жатасыз, өлімнің мастығы дейді, қиналып жатасыз. Бір ес жинайсыз, бір жоқ болып кетесіз. Міне сол кезде келеді бағанағы шайтан. Қолына су ұстап алған, су ішесің бе, су ішесің бе деп. Шөлдеп жатасыз сіз. Ол анандай шөл емес ол. Қазір мен мынаны ішсем, шөлім қанатты, ол ондай шөл емес. Шайтан айтып келеді екен, айтады, ішесің бе деп. Сол кезде ішемін дейсіз. Ол айтады екен, шартым бар, мына дінді тастап бет бұр дейді екен. Алла сақтасын, егер сол бір кесе су үшін ұстанып келген дініңізді сатып жіберсеңіз, суды ішіп қойсаңыз болды. Алла сақтасын, соңғы сөзіңіз күпірлік болып тозаққа кетесіз. Сондай заттардан құтқаратын, алдын алатын зат білесіздер ма не? Намазыңыз емес, тағы басқа емес, мынандай салауаттар. Пайғамбарымызға деген махаббат. Себебі хадис айтып тұр ғой. Кімде кім мені түсінде көрген болса, сүйінші бұл өмірден иманмен өтеді деген. Сол себепті иншалла пайғамбарымызға салауатты көбейтейік. Әр адам өзінің шамасынша келгенше. Ең қысқасы Аллаһумма салли аля сайидина Мухаммад, немесе өзіміздің жаттап жүрген, мен сіздерге үйреткен соны айтайық, тағы басқа айта берейік иншалла. Сонда өмірімізге береке береді Алла, қалағанымызды береді, бәрін береді. Не керек соны бәрін береді. Міне, демек Абдулла ибн Амрдан жеткен хадис, ол тамақтандыру мұқтаждарды, кедейлерді. Екіншісі сәлем беру, танығанға да, танымағанға да. Бұл ненің белгісі? Бұл исламдағы ең жақсы амалдардың белгісі. Енді қалған амалдар бар ғой, намаз бар, тағы басқа. Бірақ пайғамбарымыз бұл кісінің сұрағына жауап беріп тұр. Демек, бұл кісінің бойындағы бір қажеттілікті көріп жауап беріп тұр, яғни сен осыны істесең деп. Неге айтқан жоқ пайғамбарымыз намаз оқы, мынаны оқы деп, бәрін неге айтып кеткен жоқ? Алды да бұл кісіге тамақтандыр, сосын сәлем бер деп кетті. Бір басқа хадистерді қарасаңыздар, сахабалар сұрап келеді да, ең абзал қайсысы деп. Яғни ең абзал амал қандай деп сұраған кезде, уақытында оқыған намаз дейді. Тағы бір хадисті қарасаңыздар, ашуланба дейді. Тағы бір хадисті оқысаңыздар, сол адамның өзіне қарап тұрып басқа бір амалды айтады. Демек кейбір хадистер сол адамның өзіне қатысты айтылады. Яғни сол адамға пайда беретін, сол адамның бойында бір қасиеттер болады, істей алады, ана алып кете алады. Соған қарап айтуы мүмкін пайғамбарымыз. Сен тамақтандыр, сәлем бер деп. Бірақ жалпылай бұл хадис не болып келеді, бізге жалпы айтылады енді. Исламдағы ең абзал немесе қайырлы амалдар қайсы дегенде, тамақтандыр. Кімді тамақтандыр әлбетте? Жаңа сияқты кедейлерді, қонақтарды, көршілер немесе сәлем бер. Бүгін Алланың нәсібі қалауымен сіздер осыны білдіңіздер ма? Салауаттың артықшылығын білдіңіздер ма? Енді иншалла не істеу керек? Бұған әрекет, амал болу керек. Көпшілігі түсінбейді. Уағыздардан, тағы басқа жерлерден айтылған затты естіп алып, ары қарай ой жүгіртпейді, немесе оқымайды, ары қарай амал әрекет жасамайды. Сонымен ғана шектеліп қалады. Өкінішке орай бұл. Біз ондай болмау керекпіз, құрметті жамағат. Оқу керекпіз, Құранға, сүннетке көңіл бөлу керекпіз, зерттеу керекпіз. Ислам дініміз қандай өзі деп. Әлі біз түсінбегенбіз исламды. Әлі Құрандағы жатқан қазынаны ашып көрмедік. Қорқамыз ашудан. Ертең ол үшін бәріміз жауап береміз. Меннен бастап. Сол себепте, құрметті бауырлар, құрметті жамағат, осындай сабақтардан қалмаңыздар. Міне үшінші сабақ, үшінші хадис, бірінші хадисіміз еске сала кетейін.
тақырып не болған еді? Мұсылман өзге мұсылманға тілімен қолмен зиян бермейді дегенге тоқталған едік. Екінші хадис, пайғамбарымызды жақсы көру, пайғамбарымызға махаббат қою ол иманнан деген едік. Бүгінгі хадисіміз міне тамақтандыру, сосын сәлем беру. Осының үшеуін оқысаңыз, осы жерде тыңдасаңыз, қатысқан болсаңыз, осы үшеуін енді амал ету сіздермен біздерге парыз болып қалады. Үшеуін де істемесеңіз де, үш хадистің біреуін амал ету керексіз. Мынау 30 хадисті өтеміз Алла нәсіп етсе. Енді 30 хадисті қатысып, 30 хадисті білгеннен кейін 30-ын орындау керексіз, шамаңыз жетіп жатса, болмаса 30-дың 15-іне амал ету керексіз. Егер 30-дың бәрін тыңдап тұрып, естіп тұрып, түсініп тұрып амал етпесеңіз, сіздің сұрағыңыз қиын болады. Алла Тағала біз баршамызға амал ету нәсіп етсін және баршамыздың пайғамбарымызға деген махаббатымызды арттырсын. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك اللهم صل على محمد النبي عدد من صلى عليه من خلقك وصل على محمد النبي كما ينبغي لنا أن نصلي عليه وصل على محمد النبي كما أمرتنا أن نصلي عليه يا جبار يا الله يا كريم بزدن أرتمزدان بزي إزغي دغجاسب يسكي الله دن إيمان ده أرباغ نسبت Елімізге тыныштық бер, амандық бер, даудан сақта, жаудан сақта. Я рахама рахмин ва якрам алакрамин. Аллахумма салли ва саллим ва барик аля Мухаммад ва аля алихи ва сахби ажмаин бирахматика я рахама рахмин. Аллаху акбар. Аллах разы болсын.